Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 5-ші съезі жалғасуда. Түске дейін дін және саясат, жаңа ағымдар мен перспективалар әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері арасындағы бейбітшілік, қауіпсіздік және үйлесімділік жолындағы өзара құрмет пен түсіністікке негізделген диалог атты секциялар бойынша талқылаулар өтті. Бүгінгі күні қандай мәселелер көтерілгендігі жайында тәуелсіздік сарайынан тікелей эфирге қосылғалы тұрған әріптесім Гүлмайра Қуатбайқызы баяндайды. Гүлмайра, бүгін қандай түйткілдер талқыланып, нендей ұсыныстар жасалды? Рахмет, Талғат, қайырлы күн, қымбатты көрермен. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 5-ші съезінде Үндістанның Наралық диалогты зерттеу институтының төрағасы Сомайя Самир Шантила Астанада дәстүрлі түрде өтетін съезді жоғары бағалап, бұл әлем үшін ең маңызды күн тәртібіндегі өзекті мәселелер талқыланатын біреге алаң екендігін атап өтті. Джамид Әл-Шабаб Әл-Ислам мұсылман ұйымының президенті Шейх Сальман Әл-Хусейни Ән-Надви ислам толеранттықты ту ететіндігін айтып, әлем халқын мейірімділікке тыныштыққа үндеді. Сонымен қатар діннің әлеуетін арттыруды ұсынды. Түстен кейін діни лидерлер мен саяси қайраткерлердің бейбітшілік пен даму жолындағы диалогы деген тақырыпта жалпы отырыс өтеді деп күтілуде. Онда ағымдағы әлемдік жағдайларды ескере отырып, діни және саяси көшбасшылардың ынтымақтастығын күшейту, халықаралық деңгейдегі дағдарыс жағдайларын талқылау мен еңсеру мәселесі жан-жақты талқыланады, қарастырылады. Жалпы отырыс қорытындысы бойынша декларация қабылданып, осы құрылтай мерекелік концертке ұласпақ, съездің жабылу салтанатына елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі қатысады деп күтілуде. Естеріңізге сала кетейік, келелі кеңес 2003 жылдан бері әрбір 3 жыл сайын өткізілуде елордада. Ал биылғы съезге әлемнің 42 елінен 80-нен астам делегат қатысып жатыр. Бұл съездің маңыздылығы жыл өткен сайын артуда. Талғат, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Көп рахмет, Гүлмайра. Естеріңізге салайық, бізбен тікелей байланыста болған тілшіміз Гүлмайра Қуатбайқызы болатын.